Дүние есігін ашқан сәбиге азан шақырып ат қоюға халқымыз ежелден мән берген. Ал бүгінде ерекше есімді арқалап жүрген адамдар саны көбейіп кеткенін байқаймыз. Мұндай есімдердің қатарында мемлекет атауы да бар. Мәселен, бүгінде республикамызда Қазақстан есімді 24 азамат тұрады. Бұл тізімде жерлесіміз Майқайын кентінің тұрғыны да бар. Ел егемендігін алған кезде тәуелсіз Қазақстанға асыққан қандастарымыз көш бастап келіп жатты. 1991 жылы Монголияның Баян-Өлге өлкесінде тұрған Қуантай Құмархан мен Зоя Шари отбасымен ата жұртқа қоныс аударды. Баян ауылдың Жана Жол ауылында мекен еткен Құмархан әулетінде 1994 жылы қазақ жерінде ұл бала дүниеге келді. Отағасы қуанып, ауыл болып бір байламға келіп, кенжелерінің есімін Қазақстан деп қояды. Біз алғаш келгенде сол әкімшілік осындай балалы болдым дегеннен кейін сол шай берген сол кезде шайдың үстінде әкіміз Тастыбай деген кісі әкімшілік болып кеңесіп қойған біз егемін Қазақстан болсын деп. Шам жоқ, свет жоқ, жақсы ешкімді танымаймыз. Бір айдан кейін бәленсадан дәрігерден шығайын деп жатсам жаңындағы медбике бергеніңізші дейді, қарасам мынау Қазақстан Республикасы деп тұр, Қазақстан деп тұр, түсінбей отырмын деген қарасам Қазақстан есімін Қазақстан қойыпты, ой жарайды Қазақстан қойыпты, ой менің баламның есімін Қазақстан деп жаз енді туу куәлігіне деп содан туу куәлігін алып сол елге үйіме оралған. Бүгінде Қазақстан өз есімін абыроймен алып жүргенін айтты. Қоғамдық орындарда көбі сенбейді. Сол кезде құжатымды көрсетемін дейді. Ал достары оны кейсет деп атайды екен. Қазақстан деген есімді алып жүргенді қалай айтсам екен, өзіме ұнайды. Ең бастысы енді басқаларға не басқаша өзгеше естілуі мүмкін, енді болады ғой. Мысалы сен есің кім дегенде Қазақстан дегенде әрбір адам сене қоймайды ғой, сен ойнап тұрсың ба деп. Жоқ, солай көбісі мақтайды мені. Енді Қазақстан деген есімді енді 27 жыл бойы келе жатырмыз сол есіммен. Сол есімді маған енді алып жүрген мәртебе, өзіме қуаныштымын, мақтымын. Ерекше есімге ие жігіт алтын алқапты Майқайын кентіндегі кәсіпорында КамАЗ жүргізушісі болып еңбек етеді. Мектепті аяқтаған соң ол Нұр Сұлтан қаласындағы теміржол колледжіне түсіп тепловоз мамандығын тәмамдаған. Алайда әке жолын қуып жүргізуші боламын деп шешеді. Қазақстанның кәсіпорындағы жұмысы аса жауапты әрі төзімділікті талап етеді. Майқайын кен алқабы орталық Қазақстанда алтын, мысты өндіретін және өңдейтін жетекші кәсіпорын. Кейіпкеріміз Қазақстан осы жерде 7 жылдан аса уақыт қызмет атқарады. Оның басты мақсаты өндіріс орталығында өндіретін рудаларды кәсіпорынның іргетасындағы зауытқа тасымалдау. Осы алтын, мысты тасымалдау үшін ол күніне 160 метр биіктікті бағындырып 10-15 рет жолға шығады екен. Қазақ жеріне қоныс аударған Қазақстанның ата-анасы өте қуанышты. Тәуелсіз елде алға қойған арман мақсаттары орындалып, бақытты күн кешуде. Ұлдарын ұяға, қыздарын қияға қондырып, немере жиен сүйіп отыр. Енді Қазақстанның шаңырақ көтергенін тілеп отырмыз дейді. Ал отағасы елге оралған соң шежіре естелік жазып, үйін оюлы сәнмен өрнектелген нағыз қазақи мекенге айналдырған. Мөлдір Сағидолла, Алексей Мехедов, Ертіс Ақпарат, Баянауыл ауданынан.